Алматы көмекке мұқтаж отбасылар баспана жалдау құнының 50%-ын субсидиялау туралы бастаманың кейбір тұсына алаңдаулы. Олар пәтер иелерімен келісімшартқа отырып, тиісті құжаттар өткізе алмағандықтан мемлекет қолдауынан қағылуымыз мүмкін деп отыр. Сондықтан жобада осындай жайттер ескерілсе деген ұсыныс бар. Тілшіміз айтсын. Осы бөлме, осында 6 адам тұрамыз. Мына жерде қайынсыңым жатады. Мына жақта күйеуім жатады. Мында кішкентай қызым мен жатам. Мына жаққа кішкентай қызыма салып берем. Мына жерде енем жатады. Дариға Сейітова аумағы 10 шаршы метрден аспайтын мына қуықтай бөлмені отбасымен бірге 5 жылдан астам уақыт паналап отыр. Бөлек пәтер жалдауға жағдайы жоқ, өйткені күйеуінің жалақысы күнделікті азық-түліктен артылмайды екен. Егер мемлекеттен жаңағында көмек болып жатса, 50%-ын төлеп беретін үйлер болса, мен міндетті түрде шығатын едім. Өйткені маған да кең жер керек, екі балам бар, уже балалар өсіп келе жатыр. Дегенмен Дариғаның көмек алуға қатысты алаңдаушылығы да жоқ емес. Себебі үкімет әзірлеп жатқаны жаңа жобаға сәйкес пәтер жалдаушы тиісті құжаттар етін ұсынуы керек. Оның ішінде меншік иесі мен жалға алушы арасында жасалған келісім болуы міндетті. Көбінесе мына жалға алған адамдар хабарласады. Өйткені төлеп отырады, жаңа түбіртегі жоқ, ештеңке жоқ, дәлелдей алмаймыз деп. Сосын жалға берушілер ақшасын төлей алмаған кезде тағы да хабарласады. Оны сотқа берейін десек, өйткені өзінің ИПС ештеңе тіркелмегендіктен сотқа не деп береді? Мысалы, қалай береді? Соның өзі проблема болып жатады. Және екі жақтан да проблема болады да. Сондықтан енді заңды тұрғысына келсек, тіркелгені дұрыс. Мемлекеттік кірістер департаментінің мәліметінше, қазір жеке кәсіпті тіркеу едәуір жеңілдетілген. Соған сәйкес пәтерін жалға беруді заңдастырушылар қатарда артқан. Мәселен, Алматыда 18 мыңнан астам жеке тұлға тіркелген. Жеке кәсіпкерлік тіркелген кезде азамат арнаулы салық режимін таңдау керек. Негізінде осы патент негізінде немесе декларация, оңайтылған декларация бойынша тіркеледі. Патент негізінде 1% төлеу керек, ал оңайтылған декларациясы бойынша 3% төлеу керек. Бүгінде Алматыда 32 мыңнан астам адам баспанаға мұқтаж. Олардың қатарында мүгедектер, көп балалы, жағдайы төмен отбасылар бар. Мемлекеттік тұрғын үй қорында есепте тұрғандардың басым бөлігі пәтер жағалап жүр. Ал қалада жалдау құны соңғы бір жыл ішінде 40%-ке өскен. Сондықтан мемлекет қолға алған жобаның тиімді боларына алматылықтардың үміті зор. Нұрсұлтан Тілектесов, Ерболат Қуанышев, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Алматыдан.